Қарапайым идеядан технологиялық алпауытқа айналған Dropbox файлдарды сақтау және бөлісу жолында төңкеріс жасайды. Бірақ бәрі неден басталды? Dropbox'ın жетістік тарихы қайдан бастау алады? Бұл брендтер тарихы, кеттік. Dropbox сервисін құру идеясы 2007 жылы, сол кезде студент болып жүрген Дрю Хьюстонға келеді. Қалай? Ол бір апта соны Нью-Йоркқа демалуға автобуспен жолға шығады. Және жолда зерікпеу үшін өзімен бірге ноутбугын алады. Бірақ бүкіл қажетті материалдар бар, файлдары бар, флешкасын үйде ұмытып кетеді. Сол кезде Дрю файлдарға ешқандай флешкасыз қашықтан қол жеткізуге бола ма деп ойланады. Уақытты жоғалтпау үшін және жолда жалықпау үшін Дрю сол жерде интернет арқылы файлдарға қол жеткізуге болатын приложение жазып бастайды, яғни кодын жаза бастайды. Осылайша интернетте файлдарды сақтау үшін облачное хранение деген түсінік идеясы автобуста пайда болады. Стартап идеясы былай болды. Пайдаланушы өзінің бүкіл файлдарын бір жерде сақтайды және ол файлдарға қол жеткізу үшін ешқандай медианың, флешканың, дискінің деген сияқты қажеті жоқ. Оның файлдарына қол жеткізу үшін тек облачное хранение аккаунтына кіру керек. Бастысы логин мен парольді ұмытпау. Егер есіңізде болса, әлемнің кез келген жерінен, кез келген құрылғы арқылы өз файлдарыңызға қолыңызды жеткізе аласыз. Жарты жылдан кейін Дрю Хьюстон өзінің идеясын бизнес инкубаторда ұсынады, бірақ ол жерде сен бұл жолда жалғыз өзің жүре алмайсың, сондықтан да қасына сооснователь керек дейді. Сөйтіп, қасына бұл бір жігітті алып алады, сосын кейін олар $15,000 көлемінде қаражат бөледі. Ол қаражатты не істейді? Өзінің арендасына тұрып жатқан жеріне төлейді және де өзінің ескіріп қалған ноутбугын орнына қуаттырақ ноутбук сатып алады. Одан кейін барып Дрю инвестор іздейді, бірақ бұл жолда тығырыққа тіреледі. Не үшін? Ол кезде итак разработкалар, неше түрлі идеялар толып жатқан еді. Дрюдің идеясы да соның бірі болып қала береді. Бұдан сабақ алған Дрю прототиптің сервистің бүкіл қызметтерін, бүкіл мүмкіншіліктерін толық көрсете алмайтынын түсінеді. Сосын кейін адамдарға ролик дайындауға кіріседі. Роликті техникалық жағынан түсіндірмейді, керісінше барынша күлкілі, түсінікті түрде және өте қысқа қылып шығарады. Сөйтіп күтілгендей презентациясы атып кетеді. Сайтқа бірнеше күн ішінде 100 мыңнан аса адам келеді. Келеді дегенде сайтқа кіреді. Осыдан бастап компания кеңінен таныла бастайды. Осы жерде рекламаның құдіреті деп айтып қояйық та. 2009 жылы Стив Джобстың өзі Dropbox'ы $100 миллион сатып алғысы келеді. Бірақ Дрю сатсын ба, сатпаймын деп қарсылық білдіреді. Сөйтіп іші күйіп кеткен Стив Джобс iCloud сервисін шығарған деседі. 2012 жылы қолданушылар саны 10 миллион емес, 20 миллион емес, 100 миллионға жетеді. Содан Dropbox Американың сыртына шыға бастайды. Осындай халықаралық өсудің нәтижесінде Dropbox Сиднейде, Дублинде және Токиода өз кеңселерін ашып, өз пайдаланушылар базасына жақсырақ қызметпен қолдау көрсете бастайды. Бүгінгі таңда Dropbox өзінің дамуымен жұмыс сапасын жақсартуға инвестиция салатын 600 миллион қолданушысы бар табысты компания. Енді Dropbox жайлы бірнеше қызықты фактілер айтып өтейік. Dropbox әлемнің 200-ден астам елінде жұмыс жасайды және 19 тілде қол жетімді. Пайдаланушылардың шамамен 70%-ы ақш-тан тыс адамдар. Dropbox'ın ең танымал корпоративтік клиенттері Spotify, Kayak және де National Geographic. Және қызмет пультында облакасында күніге 1 миллиард жаңа файл пайда болады екен. Dropbox'ın тез танымал болуының басты себебі бұл сол кездегі мәселенің шешімі. Сервис флеш дискілерді ауыстырды, бірақ адамдар флешкалардан толықтай бас тартып кетті деп айта алмаймыз. Компанияның тез танымал болуына көмектескен екінші фактор бұл бағана айтып өткен 3 минуттық қысқа ғана видеороликтің дәл уақытында шығуы және де адамдардың жүректеріне жетуі. Тағы бір жерде айтып кетейік рекламаның құдіретін. Dropbox'ın саяхаты қарапайым мәселені шешуден бастап технологиялық алпауытқа айналғанға дейінгі инновация мен табандылықтың күшін көрсетеді. Бұл жай ғана сервис емес, бұл жұмыс істеу және өмір сүру тәсілімізді өзгерткен құрал. Сонымен келесі жолы Dropbox'ты пайдаланған кезде оның өткен шағында тарихында не болғаны есіңізде болсын. Көрегенділік, табандылық және сәттілік тарихы. Осымен видео аяқталды. Келесі қандай бренд болсын комментарияға жазып өтіңіздер. Лайк,
тіркелуді ұмытпаңыздар.